Эфирде бірінші қарғанда телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев армысыздар. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріміз. Су тасқыннан зардап шеккендерге бөлінген қаржылай көмек толығымен жеткізілді. Облыс әкімдігінде осы орайда аудан әкімдері есеп берді. Ресейдің травматология мамандары Қарағандыға ат басын бұрды. Бүгін Мақажанов клиникасында мастер-класс болып өтті. Қарағанды нағыз таланттардың отаны осылай деген X-фактор ұйымдастырушылары бүгін қаламызда іріктеу кезеңін өткізді. Су тасқыннан зардап шеккендерге төленген өтемақы көлемі 719 миллион 498 мың теңгені құрады. Бұл қаражаттың 666 миллионы облыстық бюджеттен бөлінген. Қалған 53 миллион аудандық әкімшілік қазынасынан алынған. Тұрғындарға мемлекеттен бөлінген қаржылай көмек толығымен жеткізілді. Енді тұруға жарамсыз баспаналар құлатылып, жаңа үйлердің құрылысы жалғасуда. Облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебай су тасқынан зардап шеккендерге өтемақы төлеу жұмыстарын қорытындысымен танысты. 12 аймақтағы 9 аудан мен 3 қала тұрғындарын шығынын өтеу үшін жалпы сомасы 719 миллион 498 мың теңге бөлінген көрінеді. Негізгі сома облыстық бюджеттен қарастырылғанымен кей аудандардың шығыны жергілікті қазына қаражатымен өтелген. 3 аймақта су тасқынан зардап шеккендердің шығыны аудандық және жергілікті бюджеттен бөлінген қаражат көмегімен өтелген. Атап айтсақ, Жанарқа, Ұлытау аудандары мен Саран қаласының қазыналарынан 34 миллион теңге жұмсалды. Қалған аудандарда өтемақының негізгі бөлігін облыстық бюджеттен бөлінген ақша құрады. Бұдан бөлік тұрғындарға демеушілер көмегімен 70 миллион теңгеге көмек көрсетілген. Атап айта, зардап шеккендерден түскен 190 өтініш бойынша 60 миллион теңге бөлінген. Қалған қаражатқа құрылыс жабдықтары сатылып алынып, 300 тонна цемент тегін таратылған көрінеді. Асылбек Дүйсебаевқа аудан әкімдері өтемақылардың төленуі бойынша есеп берді. Әкімдердің сөзіне сенсек, тұрғындарға тиісті қаражаттардың барлығы жеткен, ешбір арыз-шағым түспеген көрінеді. Бүкіл облыс бойынша жалпы сомасы 739 миллион теңгеге 1646 отбасына ақшалай көмек көрсетілді. Қосымша демеушілер арқылы 700 миллион теңге бөлінді. Енді үлкен мәселе тұруға жарамсыз үйлерді құлатып, орнына жаңадан баспана тұрғызу жұмыстары болып табылады. Асылбек Дүйсебаев барлық мердігер мекемелермен келіссөздер жасалғандығын айтты. Құрылыс жұмыстарын жылдам әрі сапалы жүргізіп, жылу маусына дейін барлық зардап шегуші жаңа үйлеріне орныға үлгеруі тиіс, деді басшы. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Аймағымызда судан құтқару қызметі өз жұмыстарына сақадай сай. Кеше облыс басшылығымен өткен жиында мамандар төтенше жағдайды болдырмауға бар амал тәсілді қолданатындарын айтты. Жаздың келуі сол, әдеттегідей халық суға шомылуға асығады. Судан құтқарушылардың да жұмысы қыза түседі. Өңірде суға шомылу науқаны ресми түрде 1 маусымнан ашылса, 30 тамызға дейін жалғасын табады. Осы отырыста облыс басшысы әр аудандағы қоймалардағы мамандардың тірлігін тағы бір рет пысықтады. В лучшую сторону, вот Ултауский район нету, да? В городе Сарай нету, Сатпаев нет. И что интересно, Приозерск, Балхаш нету. Хотя там большая вода, хотя там есть возможность где пошалить, как говорится. Зона отдыха есть, то есть оборудованные места для купания. Не, ну допустим у нас вот этот Бухарушравский район, там вот этот вдоль водохранилища. Эти зоны отдыха одна на другой нашпигованы. Мамандар өздеріне бөлінген штаттың аздығы қолбайлау болады деген далға тартады. Қазір өлкеміз бойынша су құтқару қызметінде 80 қызметкер бар екен, бұл аздық етеді. Десекте техникамыз сақадай сай. Айтуларынша бүгінде олардың 103-і іске жарап тұр. Соның өзінде суға тұншыққан халық саны азаймай тұр, дейді мамандар. Өйткені адамдар тыйым салынған жерлерде шомылып суға кетіп жатады екен. Өткен жылы су жағалауларында 28 адам қаза тапты. Қызметкерлер 80 адамды құтқарған. Нұра өзенінің тыйым салынған жерлерінде халық еш тыңдаусыз шомылады. Солардың алдын алу керек. Әр өңірде суға шомылуға айналған орындардың аздығы да басты мәселе болып отыр. Белгіленбеген, не тыйым салынған жерлер көрсетілмеген. Осының нәтижесінде адамдар қалаған жерлеріне суға түсе береді. Бұл мәселені де құтқарушылар облыстық әкімдік алдында көтерді. Біз ата-аналар жиналысын бастап жібердік. Әр ата-анаға ескерткіш кітапшасын береміз. Барлық мектептерде осындай шаралар жүргізіліп, суға түсудің ережелері түсіндірілуде.
Ал жазғы уақыттары балалар лагерімен жұмыстар жүргізілмек. Бәрін арнай орындарға сілтей салуға болма. Статистика көрсетіп отырғандай, суға кеткендердің көбі ішімдік ішіп суға түскендер. Екінші орында қараусыз қалған балалар, одан кейін жүзе білмейтіндер. Қазіргі таңда аймақтағы судан құтқару қызметі қайғылы қазаларға жол бермеу мақсатында алдын алу шараларын мықтап қолға алудамыз деп сендірді. Сонымен қатар аймақта 773 орында өрт сөндіру штаттары бар көріне тілсіз жауды болдырмау мақсатында аудан қала әкімдігінен 10 миллион теңге бөліну қарастырылып отыр. Гүлнәзия Мерханқызы, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Осы жылға жылу маусымы былтырғы жылға қарағанда біршама жоғары деңгейде өтті. Бүгін 46-шы сессияда бас қосқан қалалық мәслихат депутаттары осылай деп мәлімдеді. Десек те, халық қалауларының кейбір ескертпелері әлі де сол күйінде қалып жатқанға ұқсайды. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Бүгін қалалық мәслихаттың депутаттары 46-шы сессияда су құбырлары және оларды тазарту, жылу және электр желілері мен транспорт құрылымдарын қарастырды. Жылу маусымы өткен жылдың қазанның бірінде басталып, 206 күнге созылды. Бұл саланың қызметкерлері ағымдағы жылы сапалы қызмет атқарды. Қарағанды теплотранзит мекемесінің нысандарында 600-ден астам ақау кездессе де, бар жұмысты уақытында үлгерді. Сонымен қатар Қарағанды су кәсіпорны 112 бұзылған жерді тауып жөндеді. Қарағанды жарық компаниясында өткен жылы 95 рет, биыл 345 рет техникалық ақаулар орын алды. Сонда биыл 250-ге артқан. Былтырғы жылы жылу маусымы басталғанда депутаттар да сала мамандарымен бірге жұмыс барысын қадағалауға кіріскен. Әйтеуір бұл маусым абыроймен аяқталды. Алайда басқа да уақыт күттірмейтін шаруалар жетерлік. Сараптама жұмыстары көрсеткенде аяқталмаған келесі мәселелерді айтуға болады. Жылумен қамтамасыз етушілер көп қабатты үйлер мен шағын ауылдардағы жағдайды реттеу керек. Оны алдағы жоспарға кіргізіңіздер. Оған қоса жылумен қамтамасыз етудегі пилоттық жоба Қарағанды жарық кәсіпорны инвестициялық бағдарлама аясында шағын қабатты көп пәтерлі үйлерге электр жылытқыштарды орнату тиіс. Қарағандыда маңызды мәселелердің бірі нысандар жөндеуде көп қабатты үйлерде тұратын тұрғындармен келісім шартқа отыру. Сондай-ақ коммуналдық шаруашылықтар мен халықтың арасындағы кикілжіңдер де дау туғызып жатады. Шенеуніктер көп қабатты үйлердегі мәселені шешуге болатын жолдарды да ұсынды. Оған қоса монополистер абаттандыру жұмыстарын да қолға алуға жет. Ал жергілікті билік жұмыс барысын бақылауға алу тиіс. Атап айтқанда, бұзылған жерлерге абаттандыру жұмыстарын жүргізу үшін мониторинг жасалу керек. Сондықтан жер телімдерінде апаттық жөндеу шараларын атқару үшін әкімшіліктен және құзырлы органдардан рұқсат алу керек. Ол істі жаңа нысандарға құрылыс жасамас бұрын Қарағанды қалалық коммуналдық шаруашылық, жолаушыларды тасымалдау және автомобиль жолдары бөлімдері орындау тиіс. Депутаттар қала көшелеріндегі арықтар мен суағарлар мәселесінде айналып өткен жоқ. Сонымен қоса иесі жатқан инженерлік тораптарды да тілге тиек етіп, оларды қызмет көрсететін компания иеліктеріне өткізуді талқыға салды. Алдағы жоспарлардың бәрі кесте жасалып, сол кесте бойынша жүзеге асырылсын. Ағымдағы жылы үлкен шаруалар атқарылмақ. Сондықтан барлық коммуналдық шаруашылықтар, мемлекеттік мекемелер, оның ішінде құрылыс бөлімі белгіленген істерді 2015-2016 жылдарға арналған жоспарға енгізуі қажет. Бүгінде жөндеу жұмыстарын жүргізетін компаниялар монополистермен және әкімшілікпен келісім шартта жасаған. Ол үшін миллиардтаған теңгеде жұмсалмақ. Сонымен қатар инвестициялық бағдарлама аясында жылу құралдары мен электр желісі су айдау стансасына модернизациялық және қайта жөндеу жұмыстары атқарылуда. Жиын соңында халық қалаулылары жылу маусымына жоғары баға беріп, ризашылықтарын білдірді. Жаңабек Наров, Жасұлан Ақылбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды жалғастыратын боламыз. Стандартная система «Профиль Галвин». «Профиль Галвин» 60-й серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. «Профиль Галвин» – морозостойкий, надежный, прочный. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Нұрлы жол, болашаққа бастар жол. Қарағанды қаласы әкімдігі тұрғын үй құрылыс жинақ банкімен ұйымдасып, Сұрыптау елді мекенінде елбасы жолдауына үн қосты. Онда жастарда үймен қамтамасыз ету мәселесі қаралды. Жас отбасыларға бастапқы жарнасы және төмен пайыздық көрсеткіште үйлер салуды елбасы биылғы жолдауда аса назарға алған еді. Осы мақсатта қазынадан 180 миллиард теңге қаражат та бөлінді. Қолжетімді тұрғын үй 20-20 бағдарламасы Қарағандыда да қарқынды жүріп жатыр. Бүгінгі жиынымызға тұрғын үй жинақ банкінің қызметкерлерін шақыруымен, қатысуымен және де ең сол тұрғын үй мәселесі
бүгінгі басты мәселелердің бірі деп санаймыз. Тұрғын үй құрылыс жинақ банк арқылы үйлі болатын азаматтар бір шаршы метрге 100 мың теңге төлейтін болады. Бұл отбасының ең аз айлық табысымен есептегенде 4-5% құрайды. Басқа банктерге қарағанда баспана құны да тұрғындарды қанағаттандырып отыр. Сөйлесеміз, тапсырамыз. Енді басқа да енді жас семьяларға айталам, ия алмасаңдар, жылыстыру банкке барып, ақшаларыңды депозитке салып, ауларыңа болады деп айталам. Мемлекет тұрғын үйді салып бітемін дегенше салымшылар банкке баспана құнының 50% жинап үлгеруі тиіс. Ал қалған сомасы несие ретінде ай сайынғы әрәулеттің кірісіне байланысты бөлініп кетеді. Егер 8 жылда ол қомақты ақшаны жинай алмаған жағдайында жылдық мөлшерін ұзартуы да қарастырылған. Сымбат Санатқызы, Ислам Успан, Бахтияр Успанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Октябрь ауданы прокуратурасы мониторинг жүргізу барысында 5 кәсіпорынның 1,5 мыңнан астам қызметкерге еңбекақы төлемей отырғандығын анықтады. Аталмыш кәсіпорындарда жалақыны төлеу бойынша 142 миллион теңгеден астам көлемде қарыздары бар екен. Азаматтардың конституциялық құқығын қорғау, оның ішінде еңбек құқықтық қарым-қатынасын қорғау прокуратура органдарының басым бағыттарының бірі. Еңбек туралы заңнама және Қазақстан Республикасының конституциясына сәйкес әркім өз еңбегіне тиесілі сыйақы алуға құқылы. Еңбек ақы айына бір рет төленеді. Қарағанды қаласының Октябрь ауданында 200-ден астам кәсіпкерлік нысандар орналасқан. Қазір олардың 5-еуінің жұмыскерлері алдында 142,5 миллион теңгеден астам берешектер анықталды. Еңбек ақы төлеу бойынша барлығы 142,5 миллион теңгеден астам берешектері анықталды. Тексеріс нәтижесінде прокуратура тарапынан заңбұзушылықты шұғыл түрде жою туралы 5 ұйғарым енгізілді. Құрытысында жұмыс берушілер еңбекақы бойынша берешектерін толық өтеді. ArcelorMittal Теміртау кәсіпорнында іске қосылған таланттар институтында жұмыскерлердің білімін жетілдіру жұмыстары жүргізіледі. Аталмыш бастама 2 жыл қатарынан қолға алынып отыр. 18 мамырдан бастап бағдарламаға қатысушылар дипломдық жұмыстарын қорғай бастады. Бұл еңбектердің барлығы да кәсіпорын жұмысын жандандыруға тікелей байланысты. Таланттар институты бұл қызметкерлердің біліктілігін арттыруға бағытталған жоба. Білім беру бағдарламасы бір жыл бойы жүргізіледі. Оқу жылы 2 апталық қос семестрден тұрады. Осы аралықта бағдарламаға қатысушылар өздерінің кәсіби жобаларын дайындай бастайды. Я решила в ней поучаствовать. Бұл бағдарлама іске қосылғаннан бері қатысуға қызығушылық таныттым. Білімімді жетілдіре отырып, электронды құжат алмасу атты өз жобамды дайындап жатырмын. Жобаның басты мақсаты кадр бөлімі қызметкерлерінің жұмысын жеңілдету болып табылады. Бағдарлама бойынша білім алушыларға қойылатын талаптар жоғары. Бастысы қатысуға тілек білдіргендердің жасы 35-тен аспауы керек. Және де компанияда 3 жылдан артық еңбек өтілі болуы тиіс. Сонымен қатар үміткерлердің жоғарғы немесе орта техникалық білімдері болуы міндетті. Помимо того, что они проходят фактически... Бағдарламаға қатысушылар практикалық білім ғана алып қоймай, әртүрлі әдістеме бойынша онлайн тренингтарға қатысады, топпен жұмыс жасайды, ағылшын тілін меңгереді. Кәсіпорынның кем тұстары мен жақсы таныс жас мамандар жұмыс үдерісін жақсартуға бағытталған жобалар дайындап, болашақта оны жүзеге асыратын болады. Дипломдық жұмыстарын ойдағыдай қорғап шыққаннан кейін түлектер компания басшылығымен кездеседі. Бұдан бөлек алғашқы түлектердің қатысуымен іш тәжірибелік конференция ұйымдастыруда жоспарлануда. Алмас Мұсабеков, Төлеген Рашидов, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жеңіс алауы облыстық тарихи өлкетану мұражайына тапсырылды. Енді жәдігер Ұлы Отан соғысының 70 жылдығына арнайы ашылған залда сақталатын болады. Еске сала кетсек, облыс әкімі бастаған алау эстафетасы сәуір айында аймақтарға аттанған еді. Осы аралықта алау облысымыздың 9 ауданында болып тұрғындардың назарына ұсынылған болатын. Жеңіс алауы эстафетасын облысымыздың жастары ұйымдастырған болатын. Акция 70 жылдыққа 70 күн жобасы аясында жүзеге ашты. Халқымыздың қаһармандық белгісі ретінде таңдалған алау сәуір айында қаламыздан шығып 70 күн бойы облысымыздың барлық өңірін аралап шықты. Қарағандыға қайта оралған жәдігерді ұйымдастырушылар тарихи өлкетану мұражайына тапсыруды жөн көріпті. Бұл жеңіс алауы осы облысымыздың барлық аудан қалаларында болып қайтып, осы 9-шы мамыр күні, Ұлы Жеңіс күні осы Қарағандыға қайтып оралған болатын. Бүгінгі таңда осы жаңағы алауды осы мұражайға табыстау үшін арнайы бүгін шара өткізіп отырмыз. Музыка.
Женіс алауы мұражайдағы женістің 70 жылдығына орай арнайы ашылған залда сақталатын болады. Мұнда 2-ші дүниежүлік соғысқа қатысты 100-ге тарта экспонат қойылған. Бұл жәдігерлер 80 жыл бойы жиналған көрінеді. Соғыс олжасы сұрапыл жылдарында қарағанды кәмпиттері мен майдангерлердің қару жарақтары да осы жерде сақталуда. Биылғы женіс мерекесінде мұражай қора ардагерлердің аманаты жазылған мына капсуламен толықты. Батырлардың аманаты женістің 80 жылдық мерейтойында ғана ашылатын болады. Бұның құндылығы әрине өте үлкен. Өйткені бұл ол женіс деген өзіңіздеріңіз білесіздер. Үлкен мереке, үлкен той, баған жеткен де бар, жетпеген де бар. Сондықтан сол 70 жылдықтың сол үлкен мерекенің бір жұрнағы ретінде осы алау, женіс алау біздің мұражайға тапсырылып. Шара барысында ұйымдастырушылар облысымыздың бірнеше әскери қызметкерлерін еңбегін елеп өтті. Биылғы су тасқыны барысында зардап шеккендерге көмек қолын созып апатты құтқару жұмысына атсалысқан белсенді жауынгерлер облыс әкімі атынан алғыс хаттармен марапатталды. Алмас Мұсабеков, Айдын Жақан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандыда ғаламтор террористері жалған ақпарат таратуда, ланкестер ұялы телефоннан спид жұқтырғандар туралы хабарлама жазған. Мәселенің ақ-қарасын зерделеген тілші материалы. Әлеуметтік желілерде тараған ақпарат бойынша кинотеатрдағы көрермен креслода отырғанда аяғына екпе егілген сезінеді. Орындығын қараса, сіз спидпен егілдіңіз деген қағазбен ине табылады. Ғаламтордағы ақпараттың негізі осыған саят белгісіз автор оны жұқпалы аурудың алдын алу және күресу орталығына жіберген. Сонымен қатар дәрігерлердің назарын аударуға тырысқан. Егер осындай жағдай орын алса, бірден бізге хабарлассын. Бізге бір-екі аптаның ішінде ондай ақпараттар түскен жоқ. Ал қалжыңбастар болса, бұл әрине өте орынсыз қалжың. Қауіпті дертпен күресу орталығының мамандары жалған ақпаратқа сенуге болмайтындығын жеткізді. Жұқпалы аурумен күрес үнемі жүргізіледі. Адамдар әрдайым өзіне абай болу қажет. Пайдаланылған және күмән тудыратын шприцтарды қолдануға болмайды. Ал байқаусызда келеңсіздіктері орын алса, медицина өкілдеріне жүгіну керек. Бізде арнайы жүйелі кесте бар, әуелі бізге ақпарат келеді, біз әуелі ауруды қараймыз. Сонан соң вирустың әсер етуін дәрімен тоқтатуға тырысамыз. Дегенмен жаңа басталған болмаса толықтай емдеу қиындау. Біздің облыс аталмыш дерт бойынша республикада 3-ші орында. Атап айтқанда 4000 адам ауру жұқтырған, ал оның жартысы бұл өмірмен қоштасудың алдында тұр. Өткенде ғана осынау дерттен қаза болғандарға орталық мәдениет саябағында акция өткізілген. Жастар мен медицина мамандары бала аурудың алдын алу емдеу жолдарын талқылап пікір алмасты. Орталық директорының орынбасары Николай Кузнецов бұл салада көп жылдардан бері жұмыс істеп келеді. Қоғамдағы қауіпті аурудан сақтану заман талабы дейді. Итак, искушение очень много в жизни, а когда это еще и так вот лежит в открытом доступном месте, это да, это опасно. В WhatsApp приходило сообщение по поводу СПИДа, какой-то инфекционный зараженный бананы. Переживаем, конечно, но как с этим бороться, в принципе? Сондай-ақ спидтің тағы бір тарау жолы есірткі қолдану. Олармен күрес жүргізу қажет. Елімізде бұл дерттен емделу үшін синтетикалық метадон құралын 72 сағат бойы ауруды жоюға пайдаланады. Ол құрал дәріханада сатылмайды, тек наркодиспансерде ғана беріледі. Мамандар ауру басталған кезде жасырмай емделуге кеңес береді. Ал жалған ақпарат таратушылар мен полиция айналысу тиіс. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ресейдің травматология мамандары Қарағандыға ат басын бұрды. Ондағы мақсат екі ел арасындағы ынтымақтастықты медицинада да қолдану. Тәжірибе алмасу кешеден бері көрші ел мамандары қаладағы алты науқасқа ота жасап үлгеріпті. Тақырыпта Сымбат Санатқызы тарқатсын. Профессор Мақажанов атындағы травматология және ортопедия облыстық орталығына тәжірибе алмасуға Мәскеуден 14 маман келген. Шара кезінде 8 жарақаттанушыға ота жасалу жоспарланып отыр. Протез салу сатысы да терең меңгерілмек. Бұл мастер-класстың екі мемлекет дәрігерлеріне берері мол, дейді мамандар. Мне здесь очень понравилось, как отлажен процесс общей подготовки к операции, как отлажены больные, быстро приводятся в операционную. Все поставлено на массовый поток, и все работает как отлаженный механизм. То есть нет никаких сбоев, и все это происходит очень быстро. Қазақстан мен Ресейдің медицина саласындағы қарым-қатынасы кеңес одағы кезінен жалғасып келеді. Жергілікті мамандар көрші әріптестерінің заманауи технологияда ота жасаудағы сықыр-сырын зор меңгергенін жасырмайды. Соңғы өзгерістердің бәрі де еліміздегі науқастарға оң әсерін беріп те жатқан көрінеді. Біздің хирургиялық ісімізді қарауға қалай операция жасаймыз, ерекшелеріміз қандай бар, соған үйренуге келді.
Көршілес мемлекет мамандарымен өтіп жатқан мастер-класс кеше бастау алған. Сол аралықта 6 адамға ота жасап, 4 науқасқа протез салған. Еліміздің медицинасының едәуір дамығанын мәскеуліктер де мойындап отыр. Сымбат Санатқызы, Ислам Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды нағыз таланттардың отаны. Осылай деген X-фактор ұйымдастырушылары бүгін қаламызда іріктеу кезеңін өткізді. Осыған дейін бұл жобаның 5 маусымы назарға ұсынылса, оның екеуінде біздің жерлестеріміз жеңісті қолдан бермеген еді. Теміртаулық Андрей Тихонов пен 3-ші маусымның жеңімпазы Евгения Барышеваның бас жүлдесінен соң жоба жетекшілері Қарағандыдан үлкен үміт күтеді. Биылда керемет дауыс иелері өте көп деген X-фактор жүргізушісі Арнұр Ыстыбаев 6-шы маусымның ерекшеліктерін де атап өтті. 6-шы сезонда жеңімпазымыз 7 миллион теңгені ұтып алады. Сондай-ақ әділқазылар мүшесінде бізде өзгерістер болады. Үздіктерді даралайтын жарысқа үміткерлер үздіксіз ағылуда. Таңғы сағат 9-дан басталған кастингке 10-ға дейін 100-ге тарта қатысушы келіп үлгеріпті. Әлі қанша адамды қабылдау керектігін анықта білгермеген сайыс ұйымдастырушылары соңғы қатысушы келгенше күтеміз деп отыр. Ал 20 жасар Аян Журабек бұл кезеңге сағыныш әнін дайындапты. Экономика факультетінде оқитын жас жігіт музыкалық білімі болмаса да бағын сынап көрмек. Өз әнімен жақындарының жүрегін жаулап үлгерген үміткер енді барша қазақстандықтардың көңілінен шығуға тырысам дейді. Көптеген конкурстарға қатыстым. Жас қанат, осы облыстық жас талап, жас сұңқар деген конкурстарға. Енді X-фактордан белгілі бір кішкене бигірек конкурс ретінде санаймын X-факторды, яғни әнін айтып төрешілердің алдынан өткен қатысушыларға нақты жауапты маусымның 1 мен 5 аралығында хабарлайды. Сондықтан үміткерлердің уайымы мен қорқынышы әлі де біраз күнге созылмақ. Ағниет Балтанова, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі айтар жаңалықтардың реті осындай болды. Егерде қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефон нөміріне қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше ағайын.